Мыңдаған адам Гректің Эвбей аралында орналасқан үйлерін тастап қашты. Мұнда бір аптадан бері орман өртін бақылауға алу мүмкін емес болмай тұр. Олар теңіз арқылы құтқарып жатыр. Материкке паром арқылы 2000 адамды алып келді. Бұл Гректің жер аумағы бойынша ең үлкен арал. Мұнда Эвгейдің оңтүстігі мен солтүстігінде орналасқан орманның мыңдаған гектар жерінің көзі жойылды. Мұнда 5 ауыл жанып кеткен, қызыл жалыннан келген зардапты енді санау керек. Біздер қорқып жүрміз, өзімізді тастап кеткен сияқты сезінеміз. Мына жергілікті тұрғын қауіпсіз жерге қоныс аударса да әлі күнге дейін өз-өзіне келе алмай отыр. Құдды қорқынышты фильм көріп отырғандай қарап отырып фильм деп ойлайсың, бірақ бұл шынайы өмір. Біздер осындай жағдайда бір аптадай өмір сүрдік. 30 жыл болмаған бір жұма аптап ыстықтан соң Грекияның көптеген өңірінде орман өрті тұтанды. Тілсіз жау тез таралып жатыр. Қызыл жалынды сөндіру үшін әскерилерді жұмылдырды. Өрт сөндіру бригадалары мен ұшақтарын көптеген елдер жіберді. Олардың қатарында Франция, Мысыр, Швейцария мен Испания да бар. Екі аптадан бері Түркияда тілсіз жаумен күресуде. Биыл болған қызыл жалын ел тарихында қалмақ. Жерорта теңізі мен Эгей теңізінің жағалауы өртке оранды. Мыңдаған орман алқабы да жанып кетті. Өрт сөндірушілер бірнеше қызыл жалын ошақтарын сөндірді, алайда 40 градус аптап ыстық пен екпіні қатты жел тілсіз жауды толыққанды сөндіруге кедергі келтіруде. 8 адам қаза тапты және Мугла провинциясында 36 мың турист пен жергілікті тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Аталмыш провинцияда атақты Марманес пен Бодрум туристік курорттары орналасқан. Чилидің сафари саябағында жолбарыс жас қызметкерге шабуылдады. Әйел адам оқиға орнында жан тапсырды. Таңертең ол тазалық жұмыстарын жаса бір жолбарыстың торын жөндепті. Ол кірген кезде тордың ашық тұрғанын байқамаған. Сол сәтте жолбарыс шабуыл жасады. Полицияның таратқан ақпарына сүйенсек, әйел адам мойнынан жарақат алыпты. Оның есімін мамандар әлі атамады. Біздер әйел адамның өліміне қатысты тергеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Кейін кімнің кінәлі екенін айтамыз. Мына сафари саябақ ел астанасы Сантьяго қаласынан 60 шақырым қашықтықта орналасқан Ранкагуа қаласында орналасыпты. Жануарлар саябақтың ішінде емін-еркін қозғалады. Азаматтар арнайы көлікпен жүріп өтеді. Саябақтың аумағында қандай да бір жұмыс атқарылса, жануарлар торға тоғытылады. Бұл жолы қандай оқылық жіберілгені әзірге белгісіз. Енді саябақты белгісіз уақытқа дейін жауып қойған. Қазіргі таңда сафари саябақтың қызметі уақытша тоқтатылды. Ол қызметкерлерге арналған қауіпсіздік хаттамасындағы қандай жағдай анықталмайынша жабық болады. Қазір адам өлтірген жолбарыс туралы да айтылмай келеді. Тілшілер қайғылы оқиға болған саябақтың әкімшілігімен хабарласа алмады. Барсаның жанкүйерлері Барселонада Камп Ноу стадионында жиналып, футболдың жұлдызы Лионель Мессимен қоштасуға келді. Жексенбі күні Месси Барселонадан кететінін растады және ол француздың Пэри Жан-Жермен клубымен келіссөздер жүргізіп жатырғандығын растапты. Испандық клуб аргентиналыққа қымбат жалақы төлей алмаймыз дегеннен кейін осы клубпен Месси қоштасты. Мен күйзеліске түстім. Барселонаның президенті Лапорта Мессимен келісім шартқа қол қоймағанын айттым. Мен Барсаны Мессисіз елестете алмаймын. Енді бұған үйрену керек. Бұны бастан кешу қиын екен. Мессидің қайда ауысқаны дұрыс, Барсада қалсын. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша Месси Франция астанасында медициналық тексеруден өтіп, Катар Спорт Инвестмент клубымен келісімді аяқтау үшін барады. Футболшының өзі әзірге ештеңе шешілмеген және оған көптеген клубтардан қоңырау шалғанын айтады. Оның айтуынша ол мансабын мүмкіндігінше ұзақ жалғастыруды жоспарлап отыр және Чемпиондар Лигасының тағы бір олжасын жеңіп алуға ниетті. Мессидің кетуі 6 тамызда белгілі болды. Оның келісім шарты 30 маусымда аяқталды. Барселонаның қарызы 1 миллиард еуродан асып жығылады. Африканың оңтүстігіндегі жеңіл атлет Фабрис Зангының отбасы спортшының өз елі үшін алғашқы олимпиада ойынын қалай жеңгенін бақылап отыр. Токиодағы ойындарда спортшы 3 рет секіріп қола
жүлдегер атанды. Спортшының әкесі, ағасы мен әпкелері үйде теледидар алдында жиналып жарысты бақылап отыр. Олар жақсы, көңіл күйде, бірақ туған үшін алаңдаулы. Ал анасы әдетте шиеленіске төтеп бере алмай басқа бөлмеге кетіп қалатын көрінеді. Спортшы тағдырлы секіруді тек үшінші талпыныстан кейін жасалды. Трефер. Мен өте мақтанамын, мен бақыттымын және қатты толқып тұрмын. Ел президенті өзінің твиттердегі парақшасында заң күні алғашқылардың бірі болып құттықтады. Спортшы Буркина Фасоның тәуелсіздік күніне орай қола жүлдені жеңіп алған. Бұл тарихи оқиға, бұл керемет символ. Мұны бүкіл ұлт біледі деп ойлаймын. Жарыстың 5 тамызда болатынын білген соң мен ұлыма бұл Буркина Фасо үшін тарихи күн болатынын айттым. Егер сен осы жарыста жеңіп медаль алатын болсаң, бұл керемет оқиға болады деп айттым. 3 рет секіруден соң бірінші орында португалдық Педро Пабло Пичардо жеңіп алыпты. Оның нәтижесі 17 метр 98 сантиметр. Күміс жүлдені 17 метр 57 сантиметрге секірген Чу Яминге бұйырды. Буркина Фасо спортшылары олимпиадаларға 1972 жылдан бері қатысып келеді. Алайда заңға дейін олардың ешбірі құрмет тұғырынан көріне алмады. Өткен шілде бақылау тарихындағы үшінші ыстық маусым болды. Бақылау 19-шы ғасырдың ортасынан бастап жүргізіледі. Бұған дейін 2016 жылдың шілдесі мен 2019 жылдың шілдесінде ғана ыстық болған еді. Әлемнің түрлі елдерінде Финляндиядан Ақшқа дейінгі аумақтарда өте жоғары температура тіркелді. Еуропада бұл бақылау тарихындағы екінші ең ыстық шілде болды, бірақ жылу бүкіл аймақта бірдей болған жоқ. Шығыс Еуропада температура орташа деңгейден әлде қайда жоғары болса, жылу толқындармен келген. Ал батыс және орталық Еуропада температура алдыңғы 30 жылмен салыстырғанда орташа деңгейден төмен болды. АКШ, Канада және кейбір Еуропа елдерінде рекордтық жылу орман өрттерін тудырды. Сонымен бірге шілде әлемге бұрын соңды болмаған су тасқынына келді. Олардан Қытай, Германия, Бельгия, Аустрия, Нидерланды, Франция және басқа да елдер зардап шекті. Бірақ Аргентина 10 жылдық құрғақшылықты бастан кешуде. Жазда жаңбыр аз, қыста қар жауады. Осыған байланысты Анды тау жоталары ашылады. 2000 жылдан 2010 жылға дейін орталық Андыда жағдай негізінен тұрақты болды. Кейбір мұздықтар тіпті аздап өсті, бірақ мега құрғақшылық басталған кезде мұздықтар қайта толтырылып, олардың аумағы қысқарды. Бұл өте маңызды процесс және ол бұрынғыға қарағанда тезірек жүреді. Қазір Аргентинада қыс тау шаңғысы маусымы қызу жүргізіліп жатыр, бірақ курорттарда олар жасанды қардан жолдар жасауға мәжбүр. Зерттеушілер Аргентина фермерлерін таулардан суды жүзімдіктерді суару үшін үнемді пайдалануға шақырады. Бұл табиғи ресурстарды сақтауға мүмкіндік бермек. Бұл тайвандық құмырашының өнімдері Гиннестің рекордтар кітабына енуі мүмкін. Жұқа қабырғалы олар желдің соққысынан пайда болады. Бірақ сертификаттау процесі технологияның құпияларын ашуды талап етті. Сондықтан Хуан Ченнан әлемдік даңқтан бас тартуға шешім қабылдады. Уақыт бұл шешімнің дұрыс болғандығын дәлелдеді. Қытай мен Тайваньдағы керамиканы білетіндер оның жұмысы үшін 900 мың доллар береді. Егер сіз тостағанның қалыңдығы шамамен 0,1 миллиметр болғанын қаласаңыз, онда ол толқын тәрізді пішінге ие болады және ол өте жұмсақ болады. Қалыңдығы 0,7 миллиметр болса, оның, яғни өнімнің кейпі деформацияланбайды. Егер сіз тостағанды мен сияқты жұқа еткіңіз келсе, ең бастысы саздың құрамын таңдау. Шебердің жұмыс кестесі алдағы айларға алдын ала жазылып болған. Ол өзінің барлық тапсырыстарын клиенттерге жеке жеткізеді. Алдымен қытайлар бұл жұмыртқа қабығынан жасалған бұйымдар деп атады, бірақ оларды көргенде олар мұны жұмыртқа қабықшасы деп айта бастады. Бұл жұмыртқаның ішіндегі мембрананы білдіреді. Бір кездері әріптестер Хуан сазға пластик қосып айлакер атанады деп күдіктенген, бірақ физика заңдары мұны жоққа шығарды. Пластик 200 градус температурада ериді, ал керамикалық ыдыстар пеште 1200 градус температурада ғана жағылады. Маған пластик қосу мүмкін емес. Менің формулам нанотехнологияға жақын, айтпесе ештеңе шықпас еді. Тіпті керамика мамандары сіз ыдысты соншалықты жұқа ете аласыз деп сенбейді. Бұны елестету қиынға соғады.
Соңғы штрих кескіндеме. Хуан мен жұмыс істейтін суретші шеберліктен кем түспейді. Уланг жұқа керамикалық бұйымдарды бояуға мамандандырылған және Хуан мен 20 жылға жуық уақыт жұмыс істейді. Бұл жұмыста өте сақ болу керек. Сізге бір минутқа демалуға болмайды. Қабырғалар өте жұқа. Қылғалам қозғалысы баяу және жұмсақ болу керек. Салақтықтан саң әдетте барлығы жағымсыз аяқталуы мүмкін. Осылайша мен тостағанды сындырып алған едім. Тостағанның ішінде бір нәрсені бейнелеу үшін ерекше концентрация қажет. Бұл ауыр жұмыс. Егер тостаған сынға болса, кеудемде қайғы орын алады. Оған көп еңбек жұмсалған болатын. Айта кетелік, қыш ыдыстар ежелгі Қытайдың қол өнерлерінің бірі саналды. Түрлі түсті отшашулар Токио үстіндегі түнгі аспанды жарықтандырады. Осылайша тарихтағы ең ерекше олимпиада ойындары аяқталды. Оның ерекшелігі көрермендерсіз өтуінде болатын. Эпидемиологиялық жағдай жақсарып, мыңдаған шетелдік қонақтар Жапонияға күткен пайда әкеледі деген үмітпен коронавирусқа байланысты іс-шара бір жылға кейінге қалдырылды. Алайда бұл болған жоқ және ашылғанға дейін ұйымдастырушылар жергілікті және шетелдік көрермендерді жібермеу туралы шешім қабылдады. Осыған қарамастан, Халықаралық олимпиада комитетінің президенті бұл шараны әлемнің ұлылығының нышаны деп атады. Қатысушылардың ешқайсысы бұл олимпиада ойындарын ешқашан ұмытпайтынына сенімдімін. Олар ерекше болды. Бүкіл әлемдегі адамдар үшін үлкен үміт символына айналды. Бұл ойындар өткен ынтымақтастықтың керемет көрінісі, сонымен қатар әлемнің керемет көрінісі болды. Өткен ынтымақсыз бейбітшілік болмас еді. Токиодағы жергілікті олимпиада комитеті олимпиада вирустың жаңа дельта штамының таралу ошағына айналмауына тырысты. Спортшылар өз бөлмелерінде уақыт өткізіп, тек жарыстарда ғана кездесті. Алайда аурудың өсуі әлі де байқалды. Енді Токиодағы ауруханалар пациенттердің ағымын жеңуге тырысуда. Шетелдерге қарамастан наразылық білдірушілер ойындардың жабылуы кезінде Токиодағы ұлттық стадионға жиналды. Олар олимпиада кедейлерді өлтіреді және бізге олимпиада қажет емес деген плакаттарды ұстап шықты. Сауалнамалар көрсеткендей, жапондар дүниежүзілік денсаулық сақтау дағдарысы кезінде бұл шараны қаламаған. Ел ойындарға 15 миллиард доллар жұмсаған. Бұл туристік бум болмаған жағдайда күткен көрсеткіштерден екі есе көп. Олимпиада ойындары кезінде COVID оқиғалары күрт өсті. Біз науқастардың одан да көп болуына жол бере алмаймыз. Паралимпиададан бас тарту керек. Менің ойымша олимпиадамен және инфекциямен байланыс бар. Өткен ойындардың басталуымен науқастар саны артты. Алайда жапондықтар үшін олимпиада ол жаға толы болды. Ел спортшылары 27 алтынды иемденді. Медальдық есепте тек ақш пен Қытай ғана жоғары орынға жайғасқан. Олар сәйкесінше 39 және 38 алтын марапаттар алды. Айта кетелік, Ресей олимпиада комитеті 20 медальмен 5-ші орынды иеленді. Бұл жалқау жануардың табиғатқа оралуының уақыты келді. Венесуэлалық Хуан Карлос өзінің қамқорлығындағы жануарды шығарып салуды. Ол әйелі Хейдимен бірге 10-нан астам жараланған және ауру жануарларды құтқарды. Ерлі-зайыптылар Сан-Антонио де лос Альтос үйінде баспана құрды. Оның ашылуынан бұрын құтқарудың әсерлі тарихы болған еді. Хуан Карлос пен Хейди итті ветеринарға барып, жолда жердегі жалқауды көрді. Ол шамасы электр желісінің тірегіне көтеріліп, электр тоғын соғып құлап қалған болған. Жануар құтқарылды. Бірақ артқы аяқтары ампутацияланды, ал бір алдыңғы аяғы тырнақтарсыз қалды. Ерлі-зайыптылар жалқауға Чуи есімін берді және ол үйінде мәңгі тұрды. Құтқару орталығы да осы кейіпкердің құрметіне «Жұлдызды соғыстар» деп аталды. Чуиді құтқарғаннан кейін біз бұл жануарлардың біздің елде нашар қорғалатынын түсіндік. Содан кейін олар басқа елдердегі жағдайды білуге шешім қабылдады және жалқаулар бүкіл әлемде нашар түсінілетінін анықтады. Сондықтан біз оларға көмектесуіміз керек деп шештік. Егер сіз біреуін құтқарсаңыз, неліктен екіншісін құтқармасқа? Чуиден басқа барлық басқа палаталар тек реттік нөмірлерді алады. Баспана иелері емделген жалқау жануарлар табиғи ортаға оралғанын қалайды. Біз көптеген жалқауларды олар үшін қауіпті аудандардан басқа жерлерге көшірдік. Жануарларды тексереміз. Егер біреуі жарақат алса, оны құтқару орталығына барамыз. Содан кейін біз ветеринарды шақырамыз. Ол тексеру жүргізіп, емдеуін тағайындайды.
Ерлі-зайыптардың медициналық білімі жоқ. Интернеттегі тренингтерде жануарларды емдеуді үйренуге тура келген. Осылайша олардың Чилиден келген достары болды. Олар дәрі-дәрмектерге ақша беру арқылы жалқауларға көмектеседі. Бұл жай бірақ жануарларды тамақтандыру өте қарапайым. Сізге тек жапырақтары қажет. Баспанада 45 жалқау құтқарылды. Ал келесі жылдың жазына қарай ерлі-зайыптылар орталықтың аумағын 400 шаршы метрге дейін кеңейтеді. Содан кейін бір уақытта 50 жануарды емдеуге болады.